Женіс саябағы ауған жауынгерлері монументі Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне арналған даңқ мемориалының аумағын тазартуы. Таза Қазақстан акциясы аясында ретке келтірілген тарихи мәдени нысандар тізімі өте үлкен. Аталмыш жалпыұлттық эко-челленджге күш біріктіріп жатқандардың саны көбейіп келеді. Шараның қалай атқарылғаны жайлы келесі сюжетте. Интернационалист жауынгерлерге арналған архитектуралық мемориалдық ансамбль 1990 жылы орнатылды. Бірақ 2005 жылы оны қайта құру басталды. Нәтижесінде оңтүстік шығыста жаңа жеңіс паркі құрылды. Бұл жолы Караганды университетінің бірінің студенттері осы архитектуралық мемориалдық ансамбльді ретке келтіруге кірісті. Бүгінгі жиналысқа қарай біз Таза Қазақстан акциясының аясында біз қаламыздың тазалығына, қаламыздың жаңа жарқырауына өз үлесімізді қосатын боламыз. Әрбетте осы әр апта сайын, осы жаз айы болсын, осы көктемнің мамыр айында болсын, біз қаламыздың жарқырауына, оның тазалығына өз үлесімізді көп қосатын боламыз. Біздің әрбір қазақстандық осы өзінің үлесін қосу арқылы Қазақстанға өзінің дамуына өзінің бір әсерін беретін болады. Жалпы республикалық экологиялық акцияның осы аптасы тарихи мәдени құрылыстардың айналасын абаттандыру жұмыстарына арналған. Осылайша академик Евгений Букетовтың, Қазақтың тұңғыш заңгері Жақыбақбаевтың жерленген жерлері, сондай-ақ белгілі ғалымдар, мәдениет және өнер қайраткерлері, қоғам қайраткерлері Әлімхан Ермеков, Қали Байжановтың және тағы басқалардың ескерткіш орындары жақсартылды. Осы жақты жинастыруға, тазалауға деген сияқты өзіміздің үлесімізді қосуға келдік. Және де мен басқа да өзім сияқты жастарға айтатын кеңесім, осындай акциялар болып жатса, міндетті түрде қатысуға тырысыңыздар, және акциядан да бөлек көшеде жүрсеңіздер, мысалы қыдырып жүрсеңіздер, жерде қоқыс жатса, соларды бір кішкентай қоқыс болсын мусорға тастап, немесе бір кішкентай жердің болсын сыпырып тазалап жүрсеңіздер, ол бізде өте үлкен үлес болады осындай акциялар үшін. Және бұл акция не үшін біз үшін маңызды, себебі біздің өзіміз Қазақстанда тұрып жатқаннан кейін Қазақстанның тазалығы бізге өте маңызды. Мысалы біз басқа қалаларға қараймыз, иә, қандай әдемі қала, таза қала деген сияқты қызығамыз, және де сондай қала өзіміздің елде де болу үшін біз осындай акцияларға қатысып көптеген шараларды істеуіміз керек деп ойлаймын әлі де алда. Жолдар сыпырылды, қоқыс жиналды, ескерткіштер жолды. Жыл сайын бұл саябақ жеңіс күнін мерекелеудің орталығына айналғандай. Жеңістің 60 жылдығына орай мұнда субұрқақ пен стела салынып, салтанатты түрде ашылды. Сонымен қатар 2014 жылы көршілес Чернобыль атом электр станциясындағы апатты жоюшыларға ескерткіш орнатылды. Бір кездері апатты жоюға 32 мыңнан астам қазақстандық қатысты. Оның 2 мыңға жуығы Қарағанды облысының тұрғындары. Жалпы республикалық акция осындай тарихи мәдени мұра объектілерін ретке келтіруге және қайта құруға арналған. Сонымен қатар бұл халық арасында қоғамдық мәдениеттің деңгейін арттыруға, қалалық мүлікке құпты қарауға ықпал етеді. Жалпы іске кіріскендердің барлығы туған өлкенің өзгеруіне өз үлестерін қосады. Еркеғали Бекболат, Николай Шевелев, 5 арна.